Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қысы жазы жеңілгеймен жүретін қарағандылық Құбайділда Терия велосипедпен Меккеге баруға ниеттеніп отыр. Қолымыздан келіп жатса, мешіт тарапынан деп айтпаймын, мүмкін дәулетті адамдар болса, біз соларға бірауыз өз атымнан мен ұсынып көрер едім айтып. Қаламыздағы 5 қабатты тұрғын үйде болған тілсіз жау тағы бір адамның өмірін қиды. Өрт алттан тамағанаса тоқтатылды. Нәтижесінде 15 шаршы метр көлемде өрт сөндірілді. Мемлекеттік алаш сыйлығының иегері ғалым Жайлыбайдың қойын дәптері тағы бір баспамен толықты. Қысы жазы жеңілгеймен жүретін қарағандылық Құбайділда Терия велосипедпен мұсылмандардың қасиетті мекені Меккеге баруға ниеттеніп отыр. Бірақ 21 жыл бойы талай жердің топырағын тоздырған екі дөңгелекті көлігі бүгінде сыр бере бастапты. Қажылық парызын өтегісі келіп отырған қария көпшіліктен көмек күтуде. Аптап ыстық пен сүкірік аязда жеңіл киіммен жүретін қарттың дәрігерлердің көмегіне жүгінбегеніне 25 жылдың жүзі болыпты. Қақаған қыстан 45 градус аязында жалғыз көйлекпен шығып есік алдын тазалайтын Құбайділда ата бұны жаратқанның берген күшімен түсіндіреді. Алпыста алқымдаған қария өзін суық сумен шомылатын моржардың қатарына жатқызбайтынын да жеткізді. Есіктен шығып бір астына қой түсті, сатып кейін кию керек қой деп, содан кейін бір күш мені арқамнан итерген сияқты болды. Әлгі машинада воздушный подушка деген болады, сол итерген сияқты, содан шауып кетті. Ешқандай иокты емес, мұржы емес, соқсумен жуынбайын. Қысы жазы жеңіл жейдемен жүруді әдетке айналдырған қарағандылық қария Түркістанға да велосипедпен барып келген көрінеді. 15 жыл ішінде еш жөндеу көрмеген екі аяқты көлігінің бүгінде тозығы жетіпті. Алла разылығы үшін өзінің спорт велосипедін жөндеп беретін немесе жаңасын алып беретін жан болса, бәріне де алғысын жеткізбек. Қаһарлы қыстың қатал сынынан қаймықпайтын азамат Октябрь аудандық әкімшілігіне де көмекке жүгінген екен, бірақ ондағылар қаржының жоқтығымен түсіндіріп, есіктен шығарып салған. Мынау стадион Шахтерге бардым. Бүкілдеріне бардым, бірақты күліс айтып, ой, ақшамыз жоқ, анауынан жарайды. Содан кейін Нандуркен Абдиевтің әлгі орыс әйелі ғой директоры, соның замы қазақтың жігіті көмектесемін деген маған. Ал дін өкілдері болса, қажылық міндетін атқару мақсатында көмек сұраған қарияға қол үшін созудан қашпаймыз деген алға тартып отыр. Бірақ жәрдем беру мешіт міндетін емес айтуынша. Қолымыздан келіп жатса, мешіт тарапынан деп айтпаймын, мүмкін дәулетті адамдар болса, біз соларға бірауыз өз атымнан мен ұсынып көрер едім айтып. Бірақ мешіт тарапынан ондай көмек қазір мен айта алмаймын ол нәрсені. Ешқандай арқа сүйер жоқ үшінші топтағы мүгедек Құбайділда ата қажылыққа сапарым арман болып қалама деп қорқып отыр. Ерекше қасиеті бар адамның әзірге тек қайырымды жандардан көмек күтуден басқа амалы жоқ. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қаламыздағы 5 қабатты тұрғын үйде болған тілсіз жау тағы бір адамның өмірін қиды. Қайғылы оқиға мамырдың 28-нен 29-ына қараған түн орын алған. Қызыл жалынға оранған аймақтың жалпы көлемі 15 шаршы метрді құраған. Төтенше жағдай болған аумақта 57 жастағы азаматтың мәйіті табылды. Өртенген пәтерде болып, газбен уланған 77 жастағы қария жедел түрде жақын маңдағы емханаға жеткізілді. Құтқарылған 3 адамның екеуі жас балалар көрінеді. Сонымен қатар тағы 8 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Таңғы өрт таңғы 5-23 минут кеткенде болды. Өрт алттан тамағанаса тоқтатылды. Нәтижесінде 15 шаршы метр көлемде өрт сөндірілді. Қарағанды қаласының 80 жылдық мерейтойы қарсаңында шаһарымызда Тұлға 2014 жас өнерпаздардың халықаралық байқауы болып өтті. Онда еліміздің барлық облыстары мен Ресей, Моңғолиядан жиналған талант иелері өнерлерін көрсетіп сынға түсті. Үш күнге созылған өнер жәрмеңкесі мен бәйге жеңімпаздар жайында толығырақ тілші тарқатады. Тұлға фестивалі аймағымызда алғаш ұйымдастырылып отырса да байқауға қатысуға тілек білдіргендердің қатары көп. Дайындық деңгейлері де жоғары болды. Еліміздің 14 облысымен қатар Ресей мен Моңғолиядан келген 500-ден астам үміткер сарыарқа төрінде өнерлерін ортаға салды. Фестиваль бір мезетте бірнеше аталым бойынша қаламыздың 5 бірдей өнер ордасында жүріп жатты. Осынау Азияның кіндігінде орналасқан Қарағандыда осынау бір мерейлі мерекенің аталып өтілуі біздің болашақ жас балғындарымызға бір үлкен демеу болады деген ойдамыз. Алла бұйыртса осындай мерекелерді алда да өткізуге осындай жоспарларымыз бар.
Фестиваль соңы барлық үміткерлердің қатысуымен өткен гала-концертке ұласты. Шара барысында алысын атартып келген ағайынға кеншілер аймағының тарихы, бұрынғысы мен бүгінгісі көрініс тапқан театрландырылған қойылым көрсетілді. Ұйымдастырушылар бүлдіршіндердің бұл сапары жағымды естеліктері мен жадыларына сақталу үшін тырысыпты. Сонымен қатар гала-концертте 7 номинация бойынша бәйге жеңімпаздары анықталды. Баптарына бақтары сай келген үздіктерге бағалы сыйлықтар мен дипломдар табысталды. Шабыт бердім. Басқа да байқаулардан, басқа да байқаулардан жүлделі орындарды аламын деген үміттемін. Ұлттық құндылықтарымыз бен өрнекті өнерімізді көпшіліктің назарына ұсынған байқау талайдың талантын танытып, қанаты қата қоймаған өнерлі өрендердің талабын ұштаған анық. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Еуразиялық экономикалық одаққа Ресей, Беларусия мемлекеттермен бірлесе отырып, бір тұтас қарым-қатынасқа жол ашатын интеграцияға қол қойды. Соған байланысты шенеуліктер қатары құрылған одақтың қаншалықты тиімді екендігі жөнінде ой-пікірлерін білдірді. 1994 жылғы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кеңес одағында болған мемлекеттерді кедендік одаққа кіргізу керек деген бастамасы 20 жыл сарапталып өз нәтижесін берді. Ендігі кезекте Ресей, Беларусия елдерімен сауда-саттыққа еркін түрде жол ашылмақ. Серік Сайлаубаев үштік одақтың келісімшарты кәсіпкерлікпен айналысудан бөлек жастардың білім алуына да мүмкіндік болатынын жеткізді. Өзара басқа да мәдени, әлеуметтік қарым-қатынастарға байланысты. Сосын жаңағы біздің Қазақстанның студенттері, әйтпесе бизнесмендері еркін түрде Белоруссияға, Қазақстанға барып жұмыс істей алады, оқуын оқи алады. Біз оларға барып бизнес ашуымызға болады, олар келіп бізге бизнес ашуға болады, сөйтіп барып конкуренция пайда болады. Еуроодақтың маңыздылығына баса назар аударған елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 29 мамырды күнтізбемізге Еуразиялық интеграция күні деп санау қажеттігін жеткізді. 2025 жылы үш ел арасындағы сауда айналымы 9 миллиард долларға жетпек. Үштік одақтың халқы емін еркін шекарадан өтуден бөлік қалаған жерінде кәсібімен айналыса бермек. Беларусия, Ресей бізге қарап шешу керек мәселелерін. Ал енді біз көп товарларды шығаруға байланысты мәселелерде біз олардан қалып қойдық мысалы. Мысалы, Белоруссияның сүт өнімдері қандай тамаша жақсы деп бәрі мақтайды. Олар біздің нарыққа кіріп жатыр келіп. Біздің сүт шығарушы, біздің бизнесмендер солардың сапасынан кем түрде шығармай, солармен жаңағы бәсекелестік жасап, сапаларын көтеріп, бағаларын азайту, осындай мәселелер. Әртүрлі салада өстіп шешілет мәселелерінің бәрі. Еуразиялық экономикалық одақ құруды 20 жыл күткен үштік одақтың халқы жарқын болашаққа жол ашпақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телерін аз.
Жаңалықтарымыз олынар жалғастырамыз. Аққу бала бақшасында біз мектепке барамыз атты акцияның аясында қайырымдылық концерті өткізілді. Онда балалар ән айтып, бибилеп, әр түрлі өнер көрсетті. Балғындардың қызықты шарасы жиналғандарға ерекше көңіл күй сыйлады. Аққу балалар бақшасында 42 педагог жұмыс істеп, 350 бала тәрбиеленеді. Мұнда дамуында тежеу балғындар және денсау бүлдіршіндер 6 топтан 2-ге бөлініп оқытылады. Мектепке дейінгі мекемеде 3 жастан 6 жасқа дейінгі балалар тәрбиеленуде. Үстіміздегі жылы 120 балғын мектеп табалдырығын аттамақ. Өзге ұлттың өкілі болса да, қазақ бала бақшасына аяқтайын деп отырған Дария Сурехина да мектепке баруға дайындалуда. Бүгін жақсы киініп, салтанатқа жығып, бала бақша менен қоштасап, елепенен достасап, келіп жетісі тұқымды ұнқағаз дауымын, енді мектепке барамын. Мен анатым Даша, бүгін концертте бибиледі. Маған өте ұнады. Әрбір үйдің бір-бір патшасы балабақшаға келгенде арнай мамандардың көмегімен саптағы сарбаздай жүйелі тәртіп үйренеді. Қылықтары қызықты болғанмен бүлдіршіндермен жұмыс істеу үлкен жауапкершілікті талап етеді. Осынау балаларға бар мейір шуағын арнап, ата-анасындай мәпелейтін балабақша қызметкерлері қайырымдылық концертін ұйымдастырды. Бүгінгі біздің қайырымдылық концертіміз біз мектепке барамыз атты республикалық акциясына арналады. Жиналған қаражаттар көп балалы. Отбасыңыздыға, дағы балаларға бірінші сыныпқа баруға көмек ретінде жіберіледі. Қайырымдылық шарасынан түскен 80 мың теңге білім ордасында жиналған қаржыдан біз мектепке барамыз атты акция аясында көп балалы отбасылардың мектепке баратын балаларына көмек көрсетілмек. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қазбек би атындағы аудан әкімшілігі мен мемлекеттік мекемелердің ұйымдастыруымен өз бизнесін ашқысы келген азаматтарға көрме өтті. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының мақсаты мен шарттары түсіндірілді. Облыс көлеміндегі кәсібін дөңгелеткісі келген жандарға алғашқа кеңестер беріліп, қолдау көрсетілді. Кейбір жас отбасылар да қалай баспанаға қол жеткізетіндерін біліп, құжаттарын жинауға кірісті. Мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіріп, халыққа түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі бағдарламалардың ішінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына тоқтала кетсем, бүгінгі мерекеге Қарағанды қаласының кәсіпкерлік бөлімінің қызметкерлері, облыстық кәсіпкерлік басқармасының және де даму қорының қызметкерлері келіп, бизнес ашам деген халықтарға, шағын және бизнес ашам дегендерге түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Мемлекеттік Алаш сыйлығының иегері ғалым Жайлыбайдың қойын дәптері тағы бір баспамен толықты. Қара орамал кітабының жарық көруі қуғын сүргінге ұшыраған қандастарымызды еске алу күніне орай салтанатты түрде ашылды. Қылқалам шебері ғалым Жайлыбайдың шығармашылық өмірі небір тарих толқынын тоғыстырған қилы тағдырларды дәріптеуге бағытталған. Қара орамал кітабы де 1937-38 жылдары тар жол тайғақ кешкен қандастарымыздың жазықсыз жазаға ұшырағаны туралы. Сәкен Бейімбет Ілиястар да осы топтың ішінде алғашқылардың бірі болып кете барды. Бұл басылым сол саңлақтарды аяусыз кінәлаған сталиншіл үрдістің қисынсыз саясатын дәріптеуге арналған. Қазақтың ақыны ғалым Жайлыбай ағамыздың болашақ баспасынан шыққан «Қара орамал» кітабының тұсауы кесілмек. Мұндай шаралардың өскелен ұрпаққа берері мол. Бұл игі істер әлі де жалғасын табады. Себебі өткенсіз болашақ жоқ. Ендеше өткенімізді зерделеп, болашағымызды болжайық. Салтанатты шараға болашақ колледжінің студенттері мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Өткенге құрмет ретінде қуғын сүргін құрбандарын бір минут үнсіздікпен еске алды. Облыс әкімінің орынбасары Бейсенбай Жұмабек репрессияға ұшырағандарды еске ала отыра ақын ғалым Жайлыбайға еңбекте табыс тіледі. Ғалым Жайлыбай ағамыз үлкен осындай бір туындысын бізге осы Сарыарқаға Қарағанды қаласына келіп үлкен паш етіп отқаны құтты болсын дегіміз келіп отыр. Әлекеңе айтатынымыз әрқашанда осындай үлкен тарихи кезеңнің ақиқатын осы халыққа жеткізу жолында әрқашанда осы өзіңіздің үлкен таланттық ретінде жаңағы қаламұшы әрқашанда осындай жақтарда көп болса дегеніміз.
Ақынның қар орамал кітабының тұсау кесері шығармашылық кешпен жалғасты. Жазушының баспасынан туындаған көріністерді халық назарына ұсынылды. Өнер жолындағы жас жеткіншектер қуғын сүргінге ұшыраған қандастардың сол замандағы өмірінен естелік ретінде шағын қойылымдары мен көрермен көзіне жас үйірді. Кешіріңдер, жанаға, ақамалар, сағаналар сөйлесін бағаналар. 20-ші ғасырдың басындағы қарағанды лагері қабырамал. Тарихта қара таңба болып басылған қуғын сүргін құрбандарын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев толықтай ақтап шығуға қол қойған болатын. Алайда олардың өткен өмірімен көрген қиындықтарын өскелең ұрпаққа жеткізу әрбір азаматтың парызы. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шапағат балалар үйіне қалалық прокуратура қызметкерлері 1-ші маусым халықаралық балалар күні қарсаңында қайырымдылық шарасын өткізді. Аталмыш рәсімді құзырлы орган жыл сайынғы дәстүрге айналдырған. Ал сыйлықты көрген кішкентай сәбилердің жүздері шуаққа толы. Дүние көзін ашпай жатып, анасының мейірімді алақанынан жұрдай болған Шапағат балалар үйінің бүлдіршіндерін келе жатқан мерекелерімен қалалық прокуратура қызметкерлері құттықтады. Олар көрсетілген мынадай көмектің арқасында бір марқайып қалатындарын айтып, мақсатына тоқтала кетті. Бүгінгі жасалып отырған шара қалалық прокуратура қызметкерлерімен 1 шілде балалар күніне қарсаңына арнайы өткізіліп отыр. Біздің мақсатымыз бұл балалардың көңілін аулап, осы қайырымдылық арқасында біз бүлдіршіндер де қоғамның ажырамас бір бөлігі және санаты дегенді байқатқымыз келеді. Балалар үйінің тәрбиеленушілері де келген қонақты жылы қарсалап өз өнерлерін көрсетті. Кішкентай өнер иелерінің қатысуымен болған концерттік бағдарлама барша көрермендердің көңілін баурап алды. Аз да болса, бірақ шын ниетпен жасалған іс-шара қызметкерлердің де көңілінен шықты. Бізде бүгін қалалық прокуратураның азаматтары, жұмыскерлері келіп балаларымызды құттықтады. Біз өте рахмет айтамыз, ризашылығымызды білдіреміз. Әрине, біздің балалар үйі Шапағатта қазіргі уақытта 120 бала бар. Жағдайлары жақсы, балалардың тамағы тоқ, киімі бүтін. Тек қана біздегі барлық бір жетіспегені әрине олардың аналардың әкелерінің жоқтығы. Ата-анасы қамқорынан ерте айырылған балғындарға қол ұшын беретін осындай көмектер көрсетіліп, оларды назардан тыс қалдырмай, көңілдерін мейірімге толтыра берсек, болашақта қоғамның беделді мүшелері болып шықпақ. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.